Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер! Менің каналым «Көп балалы отбасы» деп аталады. Мен Алматы қаласында тұрамын. Ауылдан, яғни Шымкент қаласынан қонаққа анам келді, әпкелерім келді бірге. Қазір мен бірінші вокзалға келіп, күтіп алдым. Ауылдан құрт алып келді, айран, сүттерін алып келді. Өте дәмді, керемет. Сүтті мен кішкене ысытып жібердім, өйткені ашыңқырап қалыпты, жолға жарамайды қазіргі кезде. Бірақ есесіне құрт жасап алдым. Құрты сап сары, керемет болды. Балалар құртты жақсы көреді. Екі қызым құрт жасағанға мәз, риза. Біреуі үлкен, біреуі кішкентай, әртүрлі формадағы құрттар болды. Сіздерге айтарым: көп көп рахмет! Ағарғандарыңыз көп болсын, ақ мол болсын! Видео ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, каналға тіркеліп қойыңыздар. Келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар!